Еуроодаққа мүше 27 елдің басшылары Ұлыбританияның одақтан шығу туралы келісімді мақұлдады. Бұл туралы саммит аяқталған соң Еуропалық кеңестің басшысы Дональд Туск мәлімдеді. Енді құжат Еуропарламент пен Британия парламентінің қарауына жіберіледі. Толығырақ халықаралық шолушымыз баяндап берсін. Тараптар бұл шешімді бір сағат ішінде қабылдаған. Отырыс басталмай жатып, Еуроодақ елдерінің басшылары саммит осындай нәтижемен аяқталатынын айтқан болатын. Олардың пікірінше, бұлай болмасқа амал да жоқ, жол да жоқ. Енді құжатты ресми түрде Еуропарламент пен Британия парламенті мақұлдауы керек. Еуропарламент бұл келісімді қолдайды. Бұл құжатты Лондон үшінде, Брюссель үшінде тиімді. Келісім екі жаққа да қолайлы. Келісімнен бөлек, Брексит туралы құжатқа Еуроодақ пен Біріккен Корольдіктің келешектегі қарым-қатынасы жазылған саяси декларация енгізілді. Еуропалық одақтың Брексит бойынша басты келіссөз жүргізушісі Мишель Барние бұрын жариялағандай қос тарап ресми Лондон одақтан шыққаннан кейін осы мәселеге қайта оралады. Яғни 2019 жылдың 30 наурызынан кейін тараптар арасындағы қатынас туралы келіссөздер жүргізіле бастайды. Одаққа мүше елдер бұл келісімді мақұлдағанымен Брексит процесі аяқталды деу әлі ерте. Ұлыбританияның одақтан шыққаны өкінішті, бірақ тараптар ымыраға келді деп ойлаймын. Дегенмен келіссөздер кезінде Солтүстік Ирландия, Ирландия және Гибралтарға қатысты түйткілдердің түйіні тарқатылған жоқ. Тараптар бұл мәселелерді 2020 жылдың ортасына дейін қарастыратын болып шешті. Айта кетейік, Біріккен Корольдік өтпелі кезеңнің соңына дейін Еуроодақ қазынасына жыл сайын 13 миллиард еуро төлеп отыруы тиіс. Табиғат Нұрболат, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия.